Бәріне сәлем достар, сіздер мен Жақсылық Бақытжан и Гост. Гост. И достар, бүгін бізде жесткий эксперимент болады. Ол неге жесткий, өйткен ол менің психикама өте қатты тиді. Мені қазір таңертең, мен уже ұйқыдан тұрдым, ол түнде болды. Мен скримерларды қосып қойып, ұйықтап көрейін деп шештім. Мынандай наушникпен киіп жаттым, полный громкостьқа. Қаттыратып қойып, солай ұйықтап көрейін дедім. Бірақ бірден кестен шықты. Оны сендер видеода көресіңдер. Достар, видеоны көрмей жатып, арнаға подписаться етіп, мына қызыл кнопканы сорғылдырып тастаңдар. Мен сендерге қатты тырыстым. И достар, біз 450 мың подписчикке аз қалдық. И мен Даркнеттен басылқым келді почти. Соны скоро алуға баратын боламыз. И сендер арнаға тіркеліңдер. Содан кейін ол видеоны көресіңдер. Все, енді видеоны. Так, запись черватор. Наушник кивал. Ламдам. На ламна. Полный громкость татар. Косолдыш. Нахам. Достар, қарап тұрғанда мен өте қатты шошыдым. Я, өйткені неожиданно шыңғырған дауыс шығады. Ондай эксперимент сендер қайталамай қойындар. Оны мен сендерге білсін, көрсін деп түсіріп жатырмын. Негізінде мен де оны жасамаушы едім. Мен сол скримерларды скример екен біле тұра ұйықтап көрейін деп шештім, бірақ ол тоже невозможно. Ұйықтай алмайсың. Қанша жерден сені тып-тыныш тұратта шыңғырған дауыс оятады. Не только оятады, но и шошытады. Мен жаттым, тып-тыныш жаттым. Айғай шуларды да игнорировать еткім келді, бірақ игнорировать ете алмадым. Но жаттым. Достар, мына шошып атқандарым ол таза шындық, өйткені құлағымда наушникта полный дауысқа скримерлар тұр. И мен түкте ойламай ұйықтап көрейін десем де, скримерлар қатты бақырып шығып мені шоштады. Өздер негізі қайталап көрсендер болады, бірақ ұйықтар алдында емес. Ұйықтар алдында ешкімге бұны қайталауды мен кеңес бермеймін. Өйткен достар, бұл адамның психикасына өтсе үлкен әсерін тигізеді. Қазір де мен сендерге осыны азучить отырып, менің басым ауырып тұр. Бас ауырғанына өтсе үлкен әсерін тигізеді. Осылай ұйықтауға тырысып жатасың ғой. Содан кейін ана спокойно өлен ойнап тұрғаннан кейін бір хай-хай шу басталып кеткен кезде. Ой, бай, как будто бір төсегін жанында
біреу сен басып салатындай сияқты бір сезімге келесің. Видеоға қарасандар, мен ұйықтап бара жатырм. И скример атып шығады. Достар, мен тып-тыныш жатсам, осындай нәрсе болды. Содан кейін Бержан келіп мені түртіп қалған кезде, менің жүрегім өзім денемнен атып шығып ұшып кете жаздады. Жүрегім тоқтап қала жаздады. Бірақ содан кейін Бержан екен біле тұра, мен успокаиваться еттім. Вообще невозможно ехать аж на это. Блин, басым ауырып кетті, ужас ауырып тұр басым. Шын басым пипец ауырып тұр, еще жүрегім что-то ауыр қалды жаңа. Сен тұрды қағында. Не керек тақы, не ақып шоға тұрдың. Просто ехта қолын шерді. Вот айықтайым жөнді эксперимент. Кеттік, айықтық шын. Өшіп сақшын бұл видеоны. Все, эксперимент аяқталды. Достар, осында эксперимент болды. Сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса арнаға тіркеліндер, лайк басындар, және де комментарияға өзінің идеяларын жаз кетіндер. Келесі видео қандай болсын. Сендерім болған мен жақсылық бақытшан. Достар, ойын сауық арнасын ұмытпандыр. И Баха Рефлекшн деген арнаны тоже ұмытпандыр. Баха Рефлекшнда мен лайфстайл түсірем. О, как ты будешь? Вау, ты сам здесь. Блядь! О, да, Алексей. Бахтин, бринчел, да? Ал, ойын сауықта, хоррор, өте қорқынышты ойындар түсірем. Акел, жібер, жібер, жібер мен досымды. Жібер, айбай, айбай, айбай. Тварь, кет барғардай. И қазір мені, мен Poppy Playtime's Chapter 2 деген ойынның екінші шайсын шығармақсым. Сол үшін подписаться етіндер, ол описанияда, видеоның астында. И достар, нәуіреу қызыл кнопканы сұр қылдырып тастандыр. Өйткен сұр кнопка жақсырақ чем қызылдан қырғанды. Дұрыс па? Дұрыс қой? Ал, сендерім болған мен жақсылық бақытшан, сау болыңдар.